Kala mağında şomuluğa rüksat etilgen su aydında şok. Sonduktan aptap sıkta ankası kepken jırt kala ışındegi basseynderge ağılıda. Osı kese zanda tuğundaytın sırak, özünüzben as alıp kürüge rüksat etime. Bugün yeni deyiz bağdarlamasının taqırıbı osı. Aldımen kala tırgındara jaz bastalğala basseynge bardı mı? Osını bülüp alayın. Jaz bastalğala basseynge bardınız mı? Yok. Barmadınız mı? Yok. Niye olmadınız? Sol şarvan. Basseynge bardınız mı osı jazda jalı? Barmadınızdır mı? Basseynge barmadım. Basseynge barğan adamlar da bar ekin, bırak asa uat alıp kirerde eş kıyındık tuğundamağan. Yoktur, yoktur. Aqualife'da bulduk, bizde de. Oyaqta da beredi, özünüzde de alıp baramız. Kirizbeytin basseyndere bar mı? Körgün jokpuz. Жаңадан таразда ашылған зербұлақ жағажайында жағдай басқаша. Кәсібилері демалыс орталығына ас кіргізуге болмайтынын ашық айтты. Сабой алып кіруге болмайды. Себебі, себебі жоқ, біз штраф жасамаймыз, біз кіргізе алмаймыз. Себебі осы жерде жеген тамақтарыңыз бәрін біз оны тексеруден өтеді. Бірге алып келген тамаққа біз жауап бере алмаймыз. Бірденке егер адамдар оны алып кеп жеп, содан кейін ауырып қалса, біз оған жауап бере алмаймыз. Расында барлық жерде тәртіп бірдей емес, өйткені жеке кәсіпкерлік субъектісі болғандықтан шешімді кәсіпкерлер өздері қабылдайды. Біз ахуалды көру үшін қала ішіндегі бассейнге бардық. Алдымен демалыс орнына енгелі тұрған жігітті сөзге тарттық. Бассейндерге жиі барамыз. Кейде анда үлкен компания болғанда өзімізден тамақ алып келеміз. Өзімізге кіргізеді. Кіргізбейтін жерлер бар ма? Кіргізбейтін жерлер бар, кейде бассейндер енді, бірақ енді ақша сұрайды. Ақша сұрайды кіргізген үшін. Біз барған бассейн клиенттеріне шектеу қоятын болып шықты. Клиенттерді қабылдап отырған жігіт бізді көргенде ат тонын ала қашып сұрағымызға мардымды жауап бермеді. Дегенмен аса уақыт кіргізуге бассейн басшылығы үзілді-кесілді қарсы екенін ашық айтты. Кейінірек аңғарғанымыз бұлар тамақпен кіргізуге болмайтын плакатқа жазып айдай әлемге жар салған екен. Тағаммен кіремесіз деген жағдай бар. Бірақ сонда соны біле тұра ма тұтынушылардың құқықтарын қорғау туралы заңы бойынша әр тұтынушы, мысалы, міндеттеуге құқы жоқ кәсіпкер. Сіз нанын сатып ал, нанын үйт, нанын бит, болмасаң кірмей ақ қой деген ол да заңбұзушылықтың біреуіне жатады. Мамандар тұтынушыларға демалыс орны тарапынан тіске басар кіргізуге шектеу жасауға болмайтынын айтты. Тіпті бұл үшін кәсіпкерлер әкімшілік кодекстің 163-ші бабы екінші бөлігі бойынша жауапқа тартылады. Яғни 690 мың теңгеден 5 миллионға дейін айыппұл төлейді деген. Сіздер наразылық көрсетесіздер. Администратор шақырасыз, сіз жерден жазбаша түрде наразылығыңыз болмасын тартыңыздар. Мен не қылып, маған түсіндіріп беріңіздер, қандай заңға сіздер сілтеме жасап, мені тамақпен кіргізбей жатсыздар деп. Сол кезде олардың өздерінің заңгерлері болады. 10 күннің ішінде, сіздерге жауап қайтару міндетті. Егер де жауап қайтармаған кезде, сіз айтып отырсыз, бізге келесіздер, біз уже проверка жасаймыз. Әр тұрғын демалыс орнының тұтынушысы болғандықтан оған негізсіз шектеу қойылмау қажет. Мәселен, қарапайым бассейнге азықсыз кіргізсе, арыз жасаңыз болады. Осы негізде құзырлы орган тексеріс жүргізуіне құқылы. Дегенмен көптің көңілі бұған назды болмағандықтан ешкім бас ауыртып жатпайды. Бірақ әр азамат өз хақын даулай білуі қажет. Осылайша кәсіпкер мен клиент арасындағы мәдениет қалыптасады.